Жайылым жерлер жыл сайын азайып барады. Павлодар ауданының шаруалары осылай деп дабыл қағуда. Бұл мәселе әсіресе қара мал мен жылқы бағатын тұрғындарды алаңдатып отыр. Шопандар биліктен бұл мәселеге назар аударып, пайдалануға өтіп кеткен жайылым жерді қайтаруды сұрайды. Чернорецк ауылының мәдениет үйіне жиналған шаруалар жайылым жердің азайып кеткендігін айтып отыр. Осының кесірінен мал басы азайып, күн көрістері қиындап барады. Құнарлы жерлер егіншілікке берілгендіктен табиғи жайылым жердің мөлшері азайған. Ал егіншілер болса жердің табиғи құнарлыға батын құртуда дейді шаруалар. Жантөбет бәрі жайылым негізі. Соны негізі құрбатымыз жайылау. Соны қалай осы көпшілік көп шешіп мына жерде точкасын қоятын деп отыр. Тәр керек болса тәр жиналады. Бұдан да көп жиналады әлі мына бас қосып. Бұл ең бар қазір ең басты мына хозяйственниктер жиналып тұр енді. Чернорецк ауылы ежелден мал шаруашылығымен танылған еді. Бірақ қазіргі уақытта бұл жердегі пайдалануға жарамды 73 мың гектар жердің тек 16 мыңы мал бағуға арналып отыр. Ауылдағы 53 шаруа қожалығы осы 16 мың гектар жерде төрт түлігін бағуға мәжбүр. Дело в том, что действительно мәселе бұл ауыл тұрғындарының көбі мал бағатындығында. Мал көп болған жақсы, алайда жер таршылық етуде. Сайланған әкім ретінде бұл мәселені бақылауда ұстаймын. Барлығы заң жолымен шешілуі керек. Хорошо развились и скотоводство. Мына 930 гектар алқаптың жекеге берілуі шопандардың төзімін тауысты. Бұл жер кезінде мал шаруашылығына тиесілі болатын дейді. Енді қазір онда егінде өспейді, малда жайыла алмайды. Мал шаруашылығымен айналысатын азаматтарға қазір қиыншылық туып тұр. Өйткені мына қазіргі біз келіп тұрған жеріміздің өзі мына құдығы да бар. Кезінде мал тұрған жерлердің бәрін осылай жыртып-жыртып тілімдеп тастаған. Біз түсінбейміз мына кім жыртып атқан деген мен осы шенеуніктерге айтатынымыз осы мына бізге осы мәселені шешіп берсе екен деп. Қай жер жыртылатын жер, қай жер мал бағатын жер өзіміз түсінуден қалдық. Бұл жер ауыл шаруашылығына тиесілі жер. Оны жайылымға қайтару жұмыстарын бастаймыз. Бұл тұрғыда тиесілі жұмыстар атқарылатын болады. Шопандармен бірге жақын маңдағы егістік алқаптарын шолып өттік. Ол жер пайдаланылмай, арам шөп пен бұталардың басып жатса да, иелері мал бағуға рұқсат етпейді. Енді ол жерді неге пайдаланатындардың қолына бермейді деген сұрақ атқамінерлерге қойылатыны анық. Ет пен сүттің өнімі де азық-түлік қауіпсіздігіне жататыны белгілі. Жанасыл Серікбол, Гүлмира Бақтиярова, Аман Бәйімбет, ерсі ақпарат, Павлодар ауданынан.